Assalamu alaikum ardakt ağayın, hayırlı kes, kürmetli körülmendir. Eferde Oy Tüyün bağdarlamasının kezekti sanı, onun tizginçisi men, Kusmeliye Nurkasım. Bugünkü bizden Oy Tüyün bağdarlamasının takırıbı Kalınqalay teatr. Osıqan bayranısı studiyamızda bir top konaqtır otur. Solardı men jağı oñ jağımdan bastap tanıstırıp ötüyün. Menin oñ jağımda kürmet ordeninin yegeri, Kazakstan medeniyetine eñbek siñgen kayratker Saparbek Aşınbek. Saparbek ağamızın kasında Abay atındağı teatrdın edebiyat bölümü meñgerişisi Merey Kartov. Menin sol jağımda jas jurnalist Kuanış Smağul. Kuanıştın kasında oturgan Dariğay Jastar teatrının edebiyat bölümünün meñgerişisi Bağırjan Игрик. Енді сөзімізді Сапарбек аға сізден бастаймыз, өйткені осы театрдағы корифейлер, ардагер ағаларымыздың бірі, кешегі театр көксілдерінің көзін көрген, солардың жалғасындайыз. Кешегі театр, бүгінгі театр, ертеңгі театр деген, біздің жас кезімізде, қыз кезімізде деп айтсақ та болады, біздің осы орталығымыз театр болады. Қалтамызда титтей ақшамыз болса, қыздарды сүйреп театрға келетінбіз. Және сол театрдағы спектакльді көргеннен кейін кәдімгідей ортаға ой тастап, әңгіме қозғайтынбыз, талдайтынбыз, көзқарасымызды білдіретінбіз. Бүгінгі театр қалай? Әсіресе міне биыл Әлиханның 150 жылдығы, Қайымның 100 жылдығы, келер жылы Алаштың 100 жылдығы. Осыған байланысты болашақта қандай кимет козғалыстар бар, осы жөнінде айтсаңыз. Қайырлы кеш ағайын. Дұрыс айтасыз, театр өнерінің өсу өркендеу бағытында әңгіме қозғасақ, кешегі, бүгінгі, келешегі туралы. Бұл жерде ұзақ әңгіме. Дегенмен, театр өнері ғажайып өнер. Бір ғана өнердің саласы бола тұра, өз бойына қаншама өнерді қабыстырады, түйістіреді, сол арқылы барып театр өнері көреміз. Театр өнерінің неше түрлі жолдан өтті, жасымыздан білеміз. Кезінде театр өнерінің киім білмей ойнайтын шығарды, жаңалық деді. Москвадан басталды Большой театрды. Одан кейін грим салмай ойнады. Небір тарихи адамдар Лениннен бастап гримсіз ойнады. Онда көрдік. Енді бертін келе, оған дейін де талай сатылардан өтті. Бертін келе, бір 6-7 метр ақ болды алып, олай да сүйреп сахнада, былай да сүйреп, жамылып, үстінен таптап, әйтеуір істемеген істеді, жаңалық деді. Бұл да қалды. Бір спектакль қойғанға енді құнды болар. Ал бірақ жағалай сонда спектакль қоя берсе, не күлкің келеді, не жылағың келеді. Реализм деген өмірде болған нәрсені өмірдегідей көрсетпеген соң реализм жоқ, абстрактный реализм қалады. Сондай жағдайды бастан кешірді. Телевизор шықты, театр қалды деді. Жең алмады телевизор. Кино шықты, күнде жылына 10-15-50 шақты кино қойды. Бәрібір театр орынды. Себебі театр өнері көз алдыңда адамның жүргенін көресің. Сурет емес. Адам, тірі адам, оның жүріс тұрысы, қозғалысы, мимикасы, даусы, сөйлеу мәнері, соның бәрі кемшілікті айтады, жақсылықты айтады. Тарихи бабаларымыздың еңбегін көреміз, батырларды көреміз дегендей. Соның барлығы адамға тікелей әсер етеді. Адамға тәрбиелік мәні бар жағдайлар. Енді өткен театрдың кейбір жағдайларын айттым. Енді бүгінгі жағдай десе, бүгін театрлер ізденіс үстінде. Көптеген театр режиссерлерді жасарды. Жастар келді. Олардың өз түсінігі бар. Өздерінің армандайтын, осындай жасасам деген армандары бар.
жастардын ичинен таланттар да бар. Аны өмүр көрсөтүп, аларга бираз жумуш иштеу керек. Тәлим тәрбие алу керек. Актерге актер жасайтын режиссер дейбиз. Дегенмен режиссерде де режиссер жататын актер. Актердин оюнунан нәр алат. Сонун калай дамытат. Соган багыт багдар берет. Эми бул тоже бир үлкөн әңгіме. Ал енді келешегін айтатын болсақ, театр өнерінің келешегі қандай мағынада, қандай дәрежеде сөт. Оның менің өз түсінігімше жеке бір мәселесі болу керек шешілетін. Ол театрлардың технический мүмкіндігі болу керек. Айтайық, сахнаға атпен шауып келіп, сіз аттан қарғып түсе алмайсыз. Ал соны даладан түсіріп әкеуге болады. Соны сахнада заниктен артқырды, содан беруге болады. Атпен шауып кеп, қарғып түсіп, сахнаға шыға кеп сөйлей берсе, бұл келешек. Осындай барлық. Анау сарқыраманы ағызық қой задникке. Өлі сурет салып қоймай. Сарқырама ағып тұрсын. Жуын барып. Онда істеу. Осындай техникалық жаңалықтарға бармай, театр сол әйтеуір реализмге шықпас екен деген тілегіміз бар біздің. Көрермен ретінде де, ойыншы ретінде де. Өмір қалай солай болу керек, соған тырысу керек. Бұл бір жағдай. Театрдың келешегін содан көреміз. Себеті болсын. Басқа жағдайлар, музыкасы болсын басқа да. Ал енді театрдың тағы бір ескеретін жағдайлар. Біз актерлерінің ойынын көреміз. Сөзін тыңдаймыз. Сөзден басталған барлық іс шара адамзаттың өзі табиғатын баланың сөйлемесе біріне бірі қалай қазір сол сөзге мән бермейтін жастарымыз келе бастады оған дейсіне керек мына жерден жүгіріп шығып ауынап тексеріп ананың барып жағасынан алып батшатқа бұрып немесе тағы сондай дейсіне жүгіріп өтіп айғайлап жүріп осындай бір қалыптасып келеді театрлар. Бұны кеше Өскемен өткен өзіміздің фестиваль театрлар фестивалі 10 шақты спектаклін көрді, 10 шақты театрдың. Сонда осындай жағдайлар бір театрда, бір екі театрда сөзге мән бер, сөзбен іс-қимыл аз, сөзбен соны келген сыншыларымыз да көрермен де соған жалығып қандай сөз айтылып жатырған мәселе бер, жалығып оны сөйлеп отырған, оны сөйлеп, оны сөйлеп отырып отыр. Осындай бір заманның тездік. Бұл да енді заманның әсері ғой. Себебі бұрын бабаларымыз бір жерге барып, бір жаңалық айту үшін, не біреудің көңілін көтеру үшін атпен барып, жатып, содан кейін барып айтады екен. Бір ғой. Қазір телефонда алады, алло, ана солай бақпады, ана бұлай бақпады. Машина сөйтіп қалды. Бұл да заманның. Енді замандан ұзамас дегенмен дағы өмірдің шындығы үзілмеу керек деп есептеймін. Ал енді біздің театрға келетін болсақ, өзіңіз білесіз жаңа өткенде тағы да басынан айтуға тура келіп, қазақ халық әртісі Бейтен Омаров басқарды театрды. Ол барлық кезінде ақсақалдар отыр екен, олармен де сөйлестік. Әлі күнге дейін соны айтады. Алғаш көргендерін айтады. Енді ол бір жағынан түсінікті, телевизия жоқ, кино жоқ ол кезде. Түгел театр. Түгел театр, ол басқа әңгіме. Бірақ дегенмен де солардың ғажайып ойнаған образдар әркімнің есінде қалған. Кейіпкерлер жасаған. Санада қазылып қалған. Санада сіңіп қалған. Айтайық енді оның бәрін айта берсе тағы уақыт кетті. Ал енді одан кейін Есмұқан Обаев Қазақстан халық әртісі режиссер болып келді, жас кезінен келді. Ол да өзінің актерлерін өсірді. Үлкендеріміз үлкейіп кетті, 50-ге келді, 60-қа келді деген 70-тегісі бар. Содан жастар тарту керек болды да, жастарды алып, қазір орта буында жүр екші, жастар тәрбиелеп шығарды. Есмұқан шығарған әртістер. Әртістер. Соғатырда өзіңізде барсыз? Соғатырда мен де бармын енді. Ал енді олдарда
Olardan o altında götken ülkündürdü gördü, apayların gördü. Şimdi ayta birsek, müne Kulaş Apan görmü, Gülsüm Arkın Mokbetti, Yata Hanıptar, Kıdır Alindir. Kıdır Alindir. İyi. O da müne canında jürgün, Kulökön müne canımızda jürgü eldi. Sakına da jok basa da. 90'dan askı. İyi, 90'dan askı. Sonra son sokulda Arkaşa Cengül Bey, Bekeli Makanım, Şehzet Bakhtin'i ve Keşek'i Bolat Sıvan'ı bende kalıyor. Şimdi onun verdiğini ayta birsek, bu bitmeyden jır. Bu özü ömür, tarih, tiyatrdın tarih. Bunu Bağbek degen bizden yazışımız, tiyatr sınışısı keremet. Eki tom kitap çıkardı. Kazak artistlerin, cengi artistlerin köyü sonun içinde var. Bunu sodan beri, ol yönde 70 yıldardın, yeter 70 kez. Sol 70 yıldan beri karay, onda kitap yazılan çok. Kitaplar tiyatro turalı yazıldı, bırak ol. Her bir önüne sın gözben karap, şınayı bağa veretin, rüldürün, taldaydın, onda kitap yok. Çıkmadı. Al ona itasız, burun tiyatr bir spektakl koysa son talkılap, o Semih'deki jalgız geldi, Semih tanı, sonu yazat. Kadın bu dey. Bizden profesörlerimiz, kandidat, nauklarımız kırsıp nelerini aytıp, sonu yazat. Sol tiyatrdın özüğünü dəsir etin. Öttülkün eseydi. Dəsir etin. Sonu münü, egemendik alğalı 20 yıl oldu. Bir retsenja yazılgan emes. Şıkkan spektakl. O kalay oldu. Ne bop jatır? Bir iki rez yazdım, buna spektaklde yazadı. Ana solay sütüp kelip, ana sütüp ketet, ana sonda... Okuyganı kayttın, bayanlap şahat değilsin. Okuyganı özde bilmedi kal. A, kim kalay oynadı sonda? Durus ba, burus ba. Sonu aytıp otursa, bizden yani, biz yasarımız yasadık, jastarga sabak bulat. Jastar yönet, ölügü, ülgalar et. Bu bir jağday. Yendi, ayta bersen, gengimek köp, Esmukan... Жемістенбек етті 20 жыл. Отантай Кәрібжан бекеу директор болды. Одан кейін мен Шопан марқұм болып кетті. Ол 3-4 спектакль қойды мынау. 5 бойы немене еді. Мені енді ойыма түсіп отыр. Жақсы-жақсы. Bir spektakль мен тіпті Египетке бардық. Боранды бек кетпен. Я Боранды бек. Жоқ алып. Айтматтың. Сонда мені қазіргі директорымыз мына Бауыржан сонда кімдің рөлін ойнады? Мұқау Мәңгүрт. Мәңгүрттің рөлін ойнады. Ол ғажап актер еді, жаста болса. Соның арқасында сол Әбдіден ва Күләш екеуі ведущий. Соның арқасында біздер сонау Египетке барып, дүниежүзілік театр фестиваліне қатысып, бірінші рет Қазақстаннан біз сертификат алып қойдық. Осы актерлер шет тілін білсеңдер, сендер қайда барсаңдар да ойнауларыңа болады деген. Ол қағаз бәр қайсында тұр соның үйінде. Одан Шопан марқұм болып кетті содан. Талант деді. 4-5 спектакль қойды барлығы. 2 спектакль әлі күнге дейін жүріп келді. 2-3 өзімді ойнады. Ал енді одан кейін кім келді? 1-2 жыл істеп кетті. Әлі ұмытып қалдым тағы. Айналайын. Одан кейін енді ол мені бізге жаңадан Ербол Жуасбаев деген жас режиссеріміз келді. Ол мені 2 спектакль қойды. Оқуды бітіріп талап келіп. Осылай кірісіп ойнап жатыр. Бұрын өзі актер болған. Өзі жақсы актер болған. Сонымен сол жастан келешегінен күтіп отырмыз. Фольклорға жаңа қолын тигізді. Абайға. Әрине енді. Бірден барлығы қадайсай болмайды. Айтыңыз сөз көп енді өзі. Жастар отырыңыз, сіз оларға сөз бермей отырсыз оны. Сізге қайта-қайта айналып кеп соғып отырамыз. Енді мына Абай театрын әдебиет бөлімімен кіресіз. Сен
İstegenege de bir talay yok oldu. Edebiyat bölümü ol janağı kanday kizmet atkarat, bugünkü tiyatr turalı senin kendi negizinden körürmen senin zamandaştırın mı? Osular turalı aytay ketsin. Şimdi tiyatr turalı tüsinik kay kezde bolsun ol jaña ağamız jaqsı aytıp ötti. Aqsamaytın bir önerdiñ eñ biyik ekeni. Şimdi sizin tikelei sorağınızğa jawap beretin bolsam, jalpı bugünkü tañda tiyatrdıñ körürmendir azayıp, tipti bolmasa tiyatrğa eş kim kelmeydi degen sözden awlaqtım. Ötken özümniñ köz qaraqtı önerge degen, jalpı ädebiyetke degen qumarı bar jastar tiyatrğa ağılıp jatat. Şimdi biz ädebiyet bölümde bolğandan keyin aldın ala kanday şığarmalar koyulat, kanday spektakliler talqılı tiyatrda el repertuarına sunamız bunu körkömdük kengis bar tiyatrda. Sol körkömdük kengiste karılat aldın ala, sol spektakli talqılanat, onun sözü, tili, onun barlığı karastırılıp barıp, jalpak jırtka sunulat. Şimdi biz köbine osu tiyatrda bolatın spektaklilerde, jañağı özün buqaralık akpırat kuralarına хабарлап алдын ала кандай спектакль экенин болатынын аннотацияларын жазып элге колумуздан келгенче жеткизип жатабыз. Бүгүнкү таңда энди Абай театры бар, Достоевский театры бар, Дарига театры бар. Осы 3 театр бир шаңыракта отургандан кийин биздин театрдын кай кезде болсун сахна бос болмойт. Келем деген адамга мисалы эсик ашык кай кезде болсун. Өйткөн орус тилинде де жана казак тилинде де спектакльдер сахналардан сахнадан жүрүп жатат. Тек кана энди жана ağalarımız айтты ғой, бүгін заман талабына сай спектакльдер қою керек деген сияқты мәселе де ол. Бұрынғы мысалы бізде нағыз классикадан театр репертуарында орын алған қаншама спектакльдер бар. Мысалы Мұхтар Әуезовтің Еңлік кебегі, Абай спектаклі былтыр 170 жылдығына байланысты қойылған болатын. Мұстафа Шоқай спектаклі, осындай тарихи туындылар. Бай биыл Қазақ хандығының өзі 550 жылдығына да орай Керейхан Хан Жәнібек спектаклі қойылды. Енді бір жақты тарихи болып кетпеу үшін арасында енді комедиялар, трагедиялар қоса ұсынылып жатыр. Мысалы, сөзім дәлелді болу үшін осының 13-ші, 14-ті күні Александр Вампиловтың Тұңғышбай әл-Тәрізге аударған жарты сағаттық жағалас деген спектаклінің премьерасы өтеді 13-14-ті күндері. Бұл да бір енді жастарға деген, бүгінгі қоғамға деген өзінің үні бар, үнін қосатын, өзінің сөзі бар спектакль деп ойлаймын. Келіп көруге болады. Енді жалпы айтарым осы. Рахмет. Қуанышы, сенен бұрын ана бауыржанға сөз берейік. Абай театрының әдебиет бөліміне береді, ана Дариғаға бермейді деп білмесін. Мен жаңағы айтайын дегенім, мысалы Дариғада өзі оның да бұрынғы соқтан дүниелер көп. Әсіресе оның ана публицистикалық стилі. Публицистикалық стилі Дариға театрының. Мысалы, 90 жылы ызғарлы деген оның жасаған дүниесі Әкбаралының бір кезде қойған. Ол ешқашанда жаңағы немересін жоймайтын спектакль. Ол құндылығын. Құндылығын жоймайды, адамның патриотизмін көтеріп отырады. Енді Дариға театры Абай театрының шаңырағына барып кірді. Бірге жаңағы жұмыс істеп жатыр. Осы атмосфера қандай? Өзің қашаннан бері істейсің, перспективаңдағындай мәселелер? Мен осы Дариға жастар театрына келгелі бір жылдан астам уақыт өтті. Жаңа айтып жатсыз, енді үш театр бір ғимаратқа қосылды деп. Енді бұл негізінде театр деген ғимарат емес, біріншіден труппа. Бұл жаңа бір арнаға қосылу. Мүмкін мысалы міне осындай үлкен ағаларымыздан біздің Дариға жастар театры жас театр болғаннан кейін бұл кісілерден алары көп. Өнер деген дүние ол жаңа өз қазанда қайнай бермей, жаңағы биіктей берген сайын, ол жаңағы басқа жаңа ортамен араласа берген сайын, бұл жақсыдан шарапат дейді. Оны жаңағы өнерлі, жаңағы өнердің апогейіне жеткен осындай карифейлардан көріп, үйреніп, бірдеме сіңіреді. Енді Дариға жастар театрының өзінің негізгі бағыты бұл біраз өзгешелеу, бұл поэтикаға жақын, жаңағы өзіңіз айтып отырсыз, желтоқсан, жаңағы ызғарлы желтоқсан реквиемі, бұл жаңағы сол біздің тарихымыздағы қара таңбаларды қайтадан көрсетіп, осы жас ұрпаққа бұл осы күннің қадірін ұқтыратындай деңгейдегі дүниелер. Сол сияқты міне биыл Әлиханның 160 жылдығы деп отырмыз, 150 жылдығы деп отырмыз. Өткен жылғы мысалы біз жыл сайын 31 мамыр әлгі қуғын сүргін
Kurbandarına arnayı mısallı canegdi sol kezdegi kıyın ahvalda eski süretin türlü körünüstür koyamız. Onun içinde canegi Kay Muhammed Khan'ın ömrüne baylanıstı. Kezindegi canegi Ahmet bizden Alaş partiyası bizden ұлттык намысымыздын эң үлкен шырқау шеги соны халыкка көрсөтсөк деген ниеттер. Бийил көрсөтпөксиңдер мисиз кайымды мисалы болот деп койдум. Бул Акбаралдын. Бул жылда-жылда жанагы сол убакыттын карсаңында жанагы мерекелик дейбиз го, энди эске алуу күнүнө карай көрсөтүлүп отурат. Болочокто да ал ия ар кара эске асатын нерсе. Жалпы театр деген ал баста курулганда өзү халыктын оюн сахнадан жеткизүү үчүн мисалы халык өзү айта алмаган дүйнө сахнадан көргөн кезде халыктын бир кышырган, кышыган жерине тийген кезде халыктын жаны кирип сол театрга сүйсүнгөн. Ол кейін кезде де бұл жаңағы ақиқаттың аренасы сияқты қазіргі біздің айтысымыз сияқты айтыста театрда ол синкреттік өнер өзі бәленбай өнердің тоғысқан дүниесі ғой эстетикалық үлкен соған халықтың бір жағынан әлгі ішкі шерін шығарып бір жағынан эстетикалық ләззат алып сондай бір сүйген өнері болып келе келе бұл кейіннен жаңағы біздің халқымыздың біраз бодандыққа түскендік идеологияға біраз қызмет етіп кеткені болмаса ол енді әрине одан ешкім асып құтыла алмайды. Дегенмен міне қазір бостандыққа шықты. Жаңа Сапарбек ағамыз айтқандай, прогрестік дүние театрға креатив қосылса мысалы, жаңа прогрестен ешкім қашып құтыла алмайды, одан тек қана қалып қою ғана мүмкіндігі бар дейді. Сол сияқты ағамыз дұрыс айтты, өте жаңа қазір жаңа технологиялар біз одан қашып құтылғанмен ол тоқтап қалмайды оған. Оны жаңағы сахнаға кіргізіп ар жағынан жанды жаңағы ағамыз айтқандай суға қызық қойса мына жақтан жаңағы LED дисплейлер қазіргі лазерлік көптеген дүниелер шығып жатыр ғой соның барлығын қосса бұл театр халықтың қазіргі талғамына сай келер еді және де ол болашақтың шаруасы себебі қазір халық қалай бұрын мысалы жаңа сіздердің жас кездеріңізде жаңағы айтып отырсыздар бір қызды құшақтап алып театрда отыратынбыз оның артында жаңа талқылау болатын деген сияқты дүние қазір біріншіден халықтың оған тағаты жетпейді себебі қазіргі ғасырдың өзі үлкен ритмға құрылған жылдамдықтың ғасыры болып кетті ол біріншіден жаңа технологияларға байланысты қазір үлкен динамиканың заманы қазіргідей бұрынғыдай мынандай парақ-парақ үлкен монологтардың тыңдалмай жатқандығы бұрынғыдай ана Бальзактың заманындағы сияқты ұзын сонар романдардың оқылмай жатқандығы қазір өзі массовый литература тіпті бестселлерді қарап отырсаңыздар пышақтың қырындай ғана кітаптар солар өтімі жақсы қысқа неғұрлым қысқа мәнді дүние халыққа соғұрлым жағымды болып кетті ал қазір сол театр өзінің дүниесін соған қарай икемдеуде бүкіл дүние соған қарай бұрылды да енді қазір ағамыздың жаңағы айтып өткен дүниесі осыған келіп тіреледі жақсы рахмет ал енді сен қуаныш көлденең көз сыншы ретінде бүгінгі театр сенің замандастарың көңілінен шығып жатыр ма қозғалыс қалай театрға қарай жалпы енді сырт көз сыншы дейді енді кәсіби сыншы маман емеспіз дегенмен де театрға біздің мен оқушы кезімде билетті әкеп тастайтын 30 билет классқа алсаң да алмасаң да барасың енді қазірде бауырларым оқып жатыр мен мектепте сол үрдіс бар адам өз еркімен бара ма деген сұрақ қой бұл жерде театрға өз еркімен қаншалықты барады бұл жерде енді театр қаншалықты қызықтыра алады өзінің дүниесімен халықты кімдер барады қандай жас буындағылар мысалы жастар ма ересектер ме тұра тұр сен жаңағы оқушы кезіңде билеттер принудительный добровольно принудительный добровольно иә сен содан зиян көрдің бе жоқ мен зиян көрген жоқпын әрине пайдалы жағы болды енді сен ана жаққа қыздарға кетіп қызғанғанша театрға барайын мен театрға бардым ғой мәселе сол жақ мысалы бірақ халық өз еркімен барса енді алматыда оқыдық мысалы әуезов театрына бардық әкем театр енді қара шаңырақ қой бірақ семейдің театрымен ешқандай айырмашылығы жоқ сияқты актерлердің ойнағанынан да ешқандай әсер ала алмадым мен ойладым енді әуезов театры енді белді актерлар ойнайды кинода көріп жүрген актерлар бірақ біздің актерлермен деңгейлес не төмен екенін байқадым әттең біздің актерлер алматыда болса десе жарық жұлдызға айналып кетер еді мысалы енді рухани орта енді бір театрда екі халық әртісі бар мысалы қазір
Başka tiyatrlarda halk artisti de tapş çok da. Mesela Bekene ağamız ben Kulaş apayımız bükül tiyatrdın ülgüsü, bükül Kazak tiyatrlarının karifeleri o. Bu sürede men Kısmilyağa bir narsa aytarım, kanchalıktı osı tiyatr bugün taŋda halkı tartuda kanday jumıstar atkarıp jatır mesela. Mesela Astana Opera Balet Tiyatrı özünün resmi saytı var, Facebook'u var. Köp degen ma'lumotlar osında osında neler bolat, klassikalık tuğundular bolat deyip. Bilet kını da kazır bizim tiyatrın elde kayda joğar, elde kayda joğar. Solay. Iya. Bırak halk barat. Al bağası tömen ruhani mol azık alatın dünyaga halk kançalıkta barat. Kançalıkta tartımdı, kançalıkta tarta alıp jatır bugün bizim tiyatrlar. Sonda kümenin var mı sonda? Өз еркімен деген. Бұл жерде мысалы қаншалықты тартып жатыр деген кезде, жалпы ең әуелі өнер халықтың деңгейіне түсу керек пе, әлде халық өнердің деңгейіне көтерілу керек пе осы мәселеде? Мысалы, Ресейдің театрларында да билеті біздікінен 10 есе жоғары театрлар бар. Бірақ соған халық өзінің жалақысын қиып барады. Оларға ешкім зорламаса да баратын шығар, иә? Неге? Халыққа өнер керек. Өйткені халық эстетикалық мүмкін бірақ тартын шығар дүниелері. Ал бұл жерде былай, қазір ең үлкен ақпарат құралдарының телевидение сонымен қатар интернет көбінесе рейтингтік халыққа өтімді бағдарламаларды ұсынуды жөн көретті. Ол жаңағы арзан шоулар, ол жерде құр даңғаза әуенге құрылған жынды сүрей әуендер, эстрада, шоу. Қазір халықтың көзі шоуға үйреніп кеткені соншалықты, кез келген дүниеден мысалы жай театрға бару үшін театрдан ол бір мәнді нәрсе аламын деп бармайды жастардың өзі, ол шындық. Ол жерден бір шоу көру. Және Сапарбек ағамыз айтты, бұл жерде сөз азайып кетті, біреу-біреуді ұрып жібереді, біреу-біреудің жағасын алады. Сондай бір астра сюжетіне жан. Сондай дүниеге халықтың көзі әттен үйреніп кеткені соншалықты, қазір театрды олар түсінбейді шыны керек. Оларға театр жұмбақ. Ол жерден халық қазір андайды ғой, бір острый ощущение ғана керек болып кетті де, мәнді дүние жоқ. Арзан дүниеге әуес болып кетті. Сондықтан ана телевидениеге Ол қазір әлеуметтік желілерде телевидениені көрсету керек олар. Міне қазір желілер арқылы дәріптеп отырмыз. Бұл әлеуметтік желілер арқылы осы мәселе көп көтеріліп жатыр қазір. Байқап отырсаңыздар, зиялы қауым өкілдері осы телевиденияны дені дұрыс мәнді сөйлейтін адамдар шақырайық, кешкенде анау бір әртістерді қайта-қайта айналдыра бермейік деген нәрсе көп көтеріліп жатыр. Осы ретте Құсмилаға жастар енді әдеби бөлімнің мысалы бөлімнің басшылары олар енді театрлар солай ғой, иә? Енді осы жастай ыңғайластырып қаншалықты жалпы пьесалар жазылып жатыр дедің ғой, жастарға ыңғайлатып. Жастарды иә, дұрыс айтасың ғой. Мысалы жастарға бір жақты жаңағы Абай трагедиясын немесе Еңлік Кебекті қоя берсең, оның жастардың мысалы ұғатын жастар да бар, ұқпайтын жастар бар да, театр деген не солай екен, ескі бұрын қойылған Еңлік Кебек әлі солай екен деген түсінік қалыптасуы мүмкін. Соған сай енді жастарды арасында қызыққа тартатында е бір сондай пьесалар жазылды мысалы. Абай спектаклі 50-ші жылдардың спектаклі болатын ол, ашығын айтқанда. Иә. Енді сол қалпында 50-ші жылдардың көрерменін арнап қоймау керек қой. Олай ғой. Жаңа аудитория жаңарды. Аудитория жаңарды. Спектакль ескі. Біз тіпті 70-ші жылдарда көрген спектакліміз қайттан қойылды. Мысалы жоқ, Абайды қойған кезде осы биыл 170 Ербол Жуасбек өзі қойды. Жаңа трактовка жаңа немен екі театрды біріктіріп отыр. Ал енді мысалы жаңа жастарға арналған енді спектакльдер театр репертуарына қызығып жүретін жастар өз біледі. Ғашықтар хикаясы, міне жарты сағаттық жағылас, осының барлығы жастардың қызығушылығына келетін нәрсе деп ойлаймын. Мысалы басқа жаңағы Бауыржан айтып өткендей арзан қолды нәрселер болса, мысалы тарсылдағы көп сондай жерлер көзі жастар үймелеп алатын болды ғой. Мысалы көзі көкірек ояу, көзі ашық жастар бұндай нәрсені өзі біліп өзі келеді деп ойлаймыз. Бұл жерде кімнің уақытында болды жаңа айтқан сөзге анау тарихи шығармалар жөнінде бір айтып кетсем де, тарихи шығарманы қойғанда кейбір режиссер өзі тарихи шығарманың айтайық герои бар, героинясы бар, үшеу болатын геройға қарсы тағы бір, солардың орнын ауыстырады. Айтайық Сырым менен Наршаның орнын ауыстырып, сөз басқа, автордың жазғаны басқа. Енді зорлап әкеп анаған ананың Наршанікі махаббат қып Сырымдікі, немесе әлгі ақтоқтымды сөйтіп, ондай режиссерлерді көрдім.
Мен осы өзүнүн трактовкасы менен келет. Трактовка сиздин издеп отурганыңыз сол ма деп отурмун түшүнөм. Сондуктан ал анау тарыхый чыгарманын сөзүн өзгөртүп, ой актёрну табигый калыпташкан нерсин өзгөртпөгөнүн кийин эрикси сол күйү. Тек гана кийимин өзгө современитетиге болот. Современитетип шолак көйлөк, аягын көрсөтүп аласың, мунасын көрбөйтүп койго бол. Ал энди о тарыхый деп айтууга болмас адам. Рахмет ага. Үлкөн нерселер бар. Я театрыбыздын алдында үлкөн миндеттер турду деп ойлойм. Асыресе мисалы Алаштын күнүнө байланышты мен сиздердин репертуарларыңызга киретин чыгар дейм. Тетактын Мурат Шынмай. Мурат Шынмайдан. Осы да жанагы үткөн керек. Театр Алаш. Алаш деген әңгімені біз күрстен келе жатырмыз. Жоқ. Осындай жаңағы перспективалары бар, біз соған ризамыз. Келесі кездескенше сау-саламат болыңыздар.